Қайырлы кеш, қыздар, қалдарыңыз қалай? Осылай үш қызды құйып қойдым. Бүгін жасаған жұмысым өте әдемі. Тойбастарға, бесік тойға мынаның ішіне не салып, конфет салып, жаңағындай упаковкамен берсеңіз, өте әдемі бояп беремін. Қараңдаршы, қандай керемет. Сағат деген 2:30, 3 болып қалды, ал мен әлі жаңа жатайын деп отырмын. Мына қыздар бар ғой, прям супер ғой, супер. Заказ беруге болады қыздарға, осындай қыздарға, тойбастарға, шашуға өте күшті, керемет.